Алтыным, қандай адам қадірлі дейсің? Ол сені биікке жетсең де, төмендесең де қадірлей білетін, байлығында емес, адамдығында бағалайтын, еш уақытта өзгермейтін, қиындықта тастап кетпейтін жан. Сіздер мен біздер тек болашақ буынды ғана емес, жалпы адамзаттық қадір-қасиеттердің мән-мағынасын түсінетін, жаны да, тәні де таза, білімді, патриот азаматтар буынын тәрбиелеуге міндеттіміз. Кейде бір секундтық сәттің қадірін білу үшін де күнә мен қателікке баруға тиіспіз. Ата-ана қадірін білмеген халық қадірін біле алмас. Халық қадірін білмеген ата-ана қадірін біле алмас. Өмірдің қадірін шын түсіну үшін өліп көру керек, жоқ дегенде бір рет. Күйлейікші, әрқашан күйлейікші, бұл дүниенің қадірін білейікші. Әр күн сайын Құдайға шүкір айтып, бақытты боп жадырап жүрейікші. Жақсының қадірін жақыны білмес, жат білер деген бар, туысқа өкпелеме. Жұма күнді қадірле, басқа күндер соған байланған. Адамдарды таныған сайын өзімнің итімді қатты қадірлеймін. Қанмен сіңгенді қасиеттемесең қадірің болмайды. Жамандыққа жамандықпен жауап берсең, сенде не қадір қасиет қалады? Адамның өзінің ақшасынан, үй жайынан, қора қонысынан айырылуы аянышты емес. Мұның бәрі адамға тиесілі емес, ал адам өзінің шын меншігі. Арпалыспен келмесе шынайы азаттық бола ма? Оңайлықпен келсе оның қадірі бола ма? Қадірі жоқ нәрсе қолда ұзақ тұра ма? Тәуекелі тұратындардың ғана қолы жетпесе, тәуелсіздік бола ма? Азап пен арпалыспен келмесе азаттық бола ма? Оңайлықпен келсе оның қадірі бола ма? Қадірі жоқ нәрсе. Басқаға жүк болған адам айналасындағыларға төмен адам болып көрінеді және қадірі де қалмайды. Әділ биік болмаса, бірлігі кеткен ел ғарып, қадірін елі білмесе, қайратты туған ер ғарып. Берлі таудан аспаған, бедеуге қамшы баспаған, алысқа сапар шекпеген, ат қадірін білмейді. Жақсы тамақ ішпеген, жайлы орынға түспеген, жат қадірін білмейді. Қыста соғым соймаған, қоз етіне тоймаған, ас қадірін білмейді. Амандықта қадір жоқ, алдырған күні білерсің. Денсаулықта қадір жоқ, ауырған күні білерсің. Қолда бар жақсының қадірі жоқ, айырылған күні білерсің. Көшіп қонып көрмеген жер қадірін не білсін? Көшсе қона білмеген, қонса көше білмеген, ақылына көнбеген жұрт қадірін не білсін? Көлде жүрген қоңыр қаз қыр қадірін не білсін, қырда жүрген даудақ су қадірін не білсін, санасы жоқ жамандар ел қадірін не білсін. Қадірін жеңген білмесе, бой жеткенмен қызғарып, замандасы қалмаған қария болар шынғарып. Ата жұрты бұқара, өз қолында болмаса, қанша жақсы болса да. Отан өткенімізді танып, бағалай білу, ең әуелі өзімізді қадірлей білу. Қорғанды шаһар қадірін қазақ білмес, сарт білер. Ер жігіттің қадірін ағайын білмес, жат білер. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес, жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Егер сіз қарамасаңыз, мүлкіңіз кетеді. Егер сіз қорлайтын болсаңыз, сіздің әйеліңіз кетеді. Егер сіз өз еліңізді байқап көрсеңіз, күнжіт тұқымы қосыңыз. Егер сіз өзіңіздің беделіңізді тексерсеңіз, қолдау туралы айтыңыз. Көрпенің құны үрленген кезде білінеді. Жақсының қадірі ол өлгенде белгілі болады. Мың ене жинасаң, түйме болмайды. Егер сіз мың апай жинасаңыз, сіз ана бола алмайсыз. Егер ол жылқының қадірін білмесе, жазаға тартылады. Егер ол қолдың қадірін білмесе, жаулары оны жазаласын. Әкеңіздің иелігінде қалғанша, анаңыздың тоқылған себетімен бірге болыңыз. Жат болмай халықтың қадірін білмес, сіз жұмыс істемей-ақ ақшаның құнын білмейсіз. Мен ішімде жылаймын. Мен өз қадір қасиетім үшін жылаймын.